Қазақстандық кәсіпорындар өз қызметкерлеріне 1,6 миллиард теңге қарыз. Бүгін бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Жыл басынан бері мемлекеттік инспекторлар мекемелердің 2,8 миллиард теңге көлемінде берешегі бар екенін анықтады. Қазіргі таңда оның басым бөлігін жұмыс берушілер өтеп үлгерген. Осыған байланысты премьер-министр Кәрім Мәсімов еңбекақы төлеу және жұмыс орындарын сақтап қалу мәселелерін алдағы кеңесте егжей-тегжейлі талқылайтынын айтты. На следующий раз я хочу подробно. Келесі үкімет отырысында еңбекақы төлеу мәселесіне қатысты облыс әкімдерінің баяндамасын тыңдаймыз. Осы аптада барлық әкімдіктермен жұмыс істеп, бұл сұраққа байланысты қандай шаралар атқарылып жатқаны туралы нақты мәлімет алу керек. Кеше мен ірі тау-кен металлургия кәсіпорындарының басшыларымен кездестім. Олар елбасының тапсырмасы бойынша штатты қысқартпайтынын айтты. Яғни бірде бір адамды жұмыстан шығармайтынына жалақыны төлейтініне уәде берді.